Еңбек қорлық па, бейнет қорлық па? Бүгінде перфекционист ұғымы кең танымал. Біреулер оны әдемі әдетке балап, жауапкершілігі жоғары жандарда кездесетінін айтса, енді біреулер арылуы қиын ауру дейді. Ал мазасыздар мен тынымсыздарға қатысты мамандардың пікірі қандай? Түрлі тараппен тілдескен тілшіміз тарқатсын. Ішкі перфекционистім риза деген тіркесті екінің бірі естіген болар. Бұл астаналық тұрғын Самал Жұмаділләнің күнде қолданатын сөзі. Біз үшін түймедей нәрсе оған түйедей боп көрінеді. Үйде де түзде де әр заттың өз орнында тап тұйнақтай тұруын қадағаламаса байыз таппайды. Өйткені көңіл күйінің бәрі соған байланысты. Перделер ілінбесе, бір несі шық кетіп жатса, соны орнына қоймайынша тыныш таппай кетемін ғой, соны орнына қойып кетемін. Ыдыс аяқтар өзінің орнында тұрмаса да, расында да қобалжу, ана қорқыныш. Ал жұмысқа келген жағдайда әртүрлі тағамдар бар ғой, енді солардың өзіне мен өте мұқият қараймын. Мысалы, ішінде жаңағы салмасының өзіне дейін бір қатарда тұрса. Бір сөзбен айтқанда, перфекционизм мінсіздікке ұмтылу. Психологтар бұл әдет әсіресе ата-ананың әсерінен туындауы мүмкін дейді. Кішкентайынан титтей нәрсеге тыйылған бала кейін өзіне де өзгеге де қателесуге жол бермейді екен. Ал асыра талапшылдық көп жағдайда жүйкеге салмақ түсіреді, тіпті суицидке дейін апаруы мүмкін. Олар тез ашуланшақ, агрессияға тез беріледі. Себебі істеп жатқан істері қате жасап қойса, ол өзін өз жазалауы да мүмкін. Сондықтан бұл жерде перфекционистердің өзін және басқаның қателіктерін қабылдай алмауы ең бір қолайсыздық тудыратын жағдайы. Адамдардың пікірін және адамдардың ойын ести алмауы мүмкін. Ақтөбелік жасана бұл сөзбен толық келіседі. Мінсіздікке ұмтыламын деп жүріп, жақындарға деген өзге сезімдерді құнсыздандырып алғанын айтады. Әдеттен арылуға кішкентай сәбиі себеп болыпты. Жолдасымнан көп не требование болды, тазалыққа. Кішкене киімін басқа жерге шешіп қойса, неге жинап қоймадың деген сияқты кішкене реніш болады. Ұлым жарды сызып тастайды қарандашпен. Сол кезде ұлыма қатты сөгіп, баламды жылатып тастағанмын. Шектен тыс екеніне көзім жетті. Содан кейін көп жағдайға жаңа еркіндік бере бастадым. Десе де бұл дағдыдан бір жола құтылу керек деген сөз емес, тиімді пайдалана білсең, жоғары талап пен жауапкершілік жетістіктерге жетелейді дейді мамандар. Тек шегін білу қажет. Үздіксіз дамуға итермелейтін құрал десе де болады. Себебі адам жақсы болуға ұмтылған сайын, ол өзін өзі басқа қырынан таниды. Қателесуге бір рет болсын өзіне мүмкіндік беріп көру, және айналасындағыларға да дәл солай. Екіншіден, әлемде ештеңкенің идеал болмайтындығын түсіну. Үшіншіден, айналасына сеніп, сенім артып, және ол кісілердің пікірін құрметтеп, құндылығын сезініп үйрену. Айтпақшы, перфекционистер көтер алмайтын шоқпарды белге байламайды. Бір істі соңына дейін керемет істейді, немесе мүлде бастамауды жөн көреді екен. Солайша біраз шаруа кейінге ығыса береді. Бұл сипаттан өзіңізді көрсеңіз, айтылған ақпаратты қорытып көргейсіз. Себебі әрдайым мінсіз болу мүмкін емес. Айзада Оразалы, Жандос Айғожин, Еуразия бірінші арнасы.